Израиль халқы енді Мысырдағы құлдық өмірін аяқтап, ақыр соңында Құдай уәде еткен Қанақан жері олардың көз алдында тұрды. Бұл айдалада бір жылдай ұзақ жол жүргеннен кейін еді. Құдай Израильдің 12 руының басшыларын тағайындап, Қанақан жерін барлап келуге жіберді. Сол 12 адам 40 күн бойы Қанақан жерін аралап, сол жерлерде қандай адамдар тұратынын, не жейтінін, олардың жері қандай екенін қарап көрді. Олар бауырлаудан қайтып келгенде, Қанақан жерінде өсіп тұрған жүзім, анар, інжір жемістерін ала келді. Израильдіктер бұрын еш көрмеген, жемеген жемістер екен. Алақай, Құдай бізге уәдеткен жерде осындай дәмді жемістер өсіп тұрмекен? Қандай тамаша, деп Израиль халқы қуана айқайлады. Барлаушылар да бастарын изеп, «Я, сол жер шын керемет жер екен», деді. Олардың бір-біріне қараған жүздері шаттыққа толып тұрды. Алайда қуаныштар бір сәтте су сепкендей басылды. 12 барлаушының арасындағы 10 адам. Бірақ біз сол жерді ала алмайтын шығармыз. Сондағы қамалдар өте биік, мықты екен. Адамдары да сондай дәу. Оларға қарағанда біз шегіртке сияқтымыз. Біз оларды жең алмаймыз, деді. Кенеттен тыныштық орнады. Соны естіп тұрған адамдардың жүректеріне уайым мен қорқыныш келді. Уәделі жердің алдында тұрып, олардың толқи қуанған жүректерін көңілсіздік басты. Сол сәтте қалған басқа екі барлаушы, Иешуа мен Халеб сөйлей бастады. «Жоқ, біз кіріп олармен соғысқанда жеңіламыз, Құдай бізбен бірге», деп Иешуа мен Халеб адамдарға жігер берді. Алайда Израиль халқының жүректерінде қорқыныш үлкейіп, Қанақан жеріне кіруден бас тартқан шығар. Олар түні бойы жылап, Құдайға ренжіді. «Осылай істеу үшін бізді Мысырдан алып шықтың ба? Құлдық өміріміз жақсы еді. Біз Мұсадан бас тартып, өзімізге басқа басшы таңдап алып, Мысырға қайтайық», деп күңкілдеді олар. Израиль халқының қорқынышы, күңкілдеу, наразылығы көбейіп бара жатқан кезде Құдай Мұсаға, «Мына халық мені қашанға дейін менсінбей жүре береді? Мен олардың бәрін құртамын. Ал Мұса, сенен қайтадан мықты халық жасаймын», деді. Құдай Израиль халқына қарап, қатты ашуланған шығар. Мұсаның көзіне, Израиль халқының құлауына аз қалғандай қауіпті боп көрінді. Сондықтан Мұса дұға ете бастады. «Құдай, сен Израиль халқын құтқарғанда, әлемнің бүкіл халқы сенің құдіретіңді көрген еді. Ал осында Израиль халқын құртып жіберсең, адамдар не айтар еді?» Құдайда Израиль халқын Қанақан жеріне жеткіз алатын күші де, қабілеті де жоқ болғандықтан, израильдіктер құрып кетті дереді ғой. «Израиль халқын кешіруге өз құдіретіңді көрсетші», деді. Мұсаның осы дұғасы арқасында израильдіктер құрып кетуден аман қалды. Енді үлкен қамал мен дәу адамдардан қорыққан олар Қанақан жеріне кіре алды. Қандай керемет дұға! Біз де Мұса сияқты дұға ете аламыз. Тек өзіміз үшін ғана емес, Құдайды білмейтін адамдар, және Құдайдан бас тартып кеткен адамдар мен
Құдайдың арасында тұрып, Құдай, осы адамға назарыңды аударшы, оларға көмек берші деп дұға етейік.